Ашық жобасы арқылы 17 мыңдай адамның өміріне араша түсті. Көкімет отырсында осылай деген денсаулық сақтау министер Алексей Цой осы күнгі дейін карантин талаптарын сақтамаған қызыл және сары мәртебедегі 16663 адам анықталғанын атап өтті. Айтуынша, ашық жобасы аясында мониторинг топтары 50 мыңнан астам нысанды тексерген, оның 642-сінде заң бұзушылық фактісі орын алған. В рамках проекта цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш министрлігінің директоріне сәйкес 10 шілдеден бері 16663 ереже бұзушы анықталды. Оның ішінде 10305 келуші қызыл мәртебемен, 6358 адам сары мәртебемен көпшілік жиналатын орындарға кіргісі келген. Осылайша 16000-нан астам нысанда халықтың кви жұқтыруына жол берілмеді. Сонда яғы еліміздің бас дәрігері тамыз және қыркүйек айларындағы эпидахуалдың болжама туралы айтты. Эпидемиологиялық жағдайдың тамыз қыркүйек айларына арналған болжамына сүйене отырып, қазір біз оптимистик сценарий бойынша келе жатқанымызды айтқым келеді. Екі айда тіркелген жағдайлардың болжамды саны 250 мың адамға жуықтайды. Яғни тәулігіне орташа есеппен 7 мың адам тіркеледі. Үкімет басшысы Асқар Мамин барлық өңірде 2 тамыздан бастап күшейтілген шектеу шаралары күшіне енгенін еске сала отыра, қабылданған барлық карантин талаптарының қатаң сақталуын қамтамасыз ету қажет деді. Өңірлердің әкімдері және денсаулық сақтау министрлігі барлық ауруханалардың бастапқы пункттерін, мобильді бригадалары мен зертханалардың үздіксіз жұмысын істеуін, дәрі-дәрмек пен қорғаныш құрылдарын жеткілікті болуын қамтамасыз етсін. Сонда яқышқы істер және денсаулық сақтау министрліктері мониторинг топтарын санитарлық эпидемиологиялық нормаларын бұзылын бақылауы және анықтауы бойынша жұмысын күшейтсін. Ел бойынша 5 миллионнан аса тұрғын коронавирусқа қарсы вакцинаның алғашқы дозасын салдырды. Алдағы уақытта денсаулық сақтау министерлігі тағы 4 миллион, кейін қосымша 8 миллион доза жеткізуге келісім орнатып отыр екен. Жеткізу жұмыстары кестеге сәйкес жүргізіледі, дейді жауаптылар. Продолжается вакцина. Халықты коронавирус инфекциясына қарсы вакциналау жұмыстары жалғасуда. Қазіргі уақытта 9,4 миллион доза вакцина қолданылған. Оның бірінші компонентін 5 миллион 480,094 адам салғызды. Бұл вакцина алуы тиіс халықтың 55,4% құрайды. Екінші компонентімен 3 миллион 941,941 адам немесе тиісті халықтың 39,8% қамтылды. Айта кетейік, Қазақстан 26 маусымнан бастап қызыл аймақта тұр. Елдегі бетахуалды бағалау матрицасы бойынша тек Түркістан облысы ғана қазіргі таңда сары белдеуде. Өңірлердегі эпидемиологиялық жағдайға тоқталсақ, соңғы тәулікте Түркістан облысында 122 адамның КВИ анықталды. Ал Шымкентте бір тәулікте COVID-19 індетін жұқтырғандар саны 575-ке жетіп отыр. Мөлдір Ибадуллаева, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.